Елордалык жол жөндөөчүлөр карантин убактын пайдаланып, көлүк азайган көчөлөрдү жөндөп алмак. Жоспар боюнча бил бас калада 150 көчөнүн жолу жөндөлө. 50 калаанын орталык бөлүгүндөгү магистралдык көчөлөр, алардын көбү орташа, кээбири күрдөлүү жөндөөдөн өтөт. Толугураак тилши материалында. Карантин қаладағы жолды жөндеуге қол байлау емес. Қайта көшедегі көлік нөпірінің аздығы жұмысты жеңілдетіп тұр. Көшемен қоса жол бойын абаттандыру да қатар жүргізілмек. Мы придерживаемся всех санитарных норм. Біз барлық санитарлық талаптарды сақтауға тырысамыз. Жұмысшылардың бәрінде медициналық маска, антисептик бар. Күнделікті жұмысқа жеткізетін көліктермен қамтамасыз еттік. Ал тиімсіздеу тұсы, тұрғындардың көбі үйде отырғандықтан біздің техникалардың шуылы кейбірінің ашуына тиюде. Осы орайда азаматтар тірлігімізге түсіністік танытып, сабыр сақтауын сұраймыз. Оң жағалаудағы Сәтбаев көшесі бойымен Момышұлынан Мұңайтпасовқа дейін, Бөгенбай Батыр даңғылының Сарыарқа мен Уәлиханов көшесіне дейінгі аралығын жөндеуге байланысты 5 мамырға дейін бұл аумақтағы жолдар жартылай жабылады. Сол себепті жүргізушілер жол кептелісін болдырмау үшін ескертуді қаперде сау қажет. Тілендиев, Пушкин, Герцен көшелері сияқты, Қарталы көшесі сияқты, Бөгенбай даңғылында Есенберлин көшелерінде жаңағы жұмыстар жүргізіледі. Ол жұмыстардың барлығы 1 шілдеге дейін аяқталу керек. Қаламыздың 9 тұрғын алабында жұмыстар жүргізіледі. Ол өндіріс, агроқалашық, Көктал 1, энергетиктер, пригородный, заречный сияқты жаңағы тұрғын алаптар. Ал Елордадағы көлік жүргізушілері қанша жамап жасқағанмен жолдың жайы жылда қайталанатын жыр деп налыйды. Мен осы Астанада тұрғаныма қанша Нұрсұлтанда мына жол істейді ертең. Бұл бір сезонға қайтып жоқ болып кетеді. Бұл істесін жақсылап. Жолда осы ғой, ең нашар көрсе осы рабочка ғой, рабочка дейміз ғой. Сол. Енді қыста қар болғансын білінбейді. Мысалы, аз көктем шыққансын, қар ерігенсің, бәрі білініп отыр. Бұл қай бір көшесін айта бересің? Барлығы осындай мысалы, көп бұндай. Балондар тесіледі қайта-қайта. Дискаларға зақым келеді. Шахар басшысы болса, жүргізіліп жатқан жұмыстар жол инфрақұрылымын жақсартады деп сендірді. Биыл жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша қаладағы жол құрылысына 12 миллиард теңге бөлінген. Нәтижесінде 1,5 мың жаңа жұмыс орны ашылып, жол жөндеу ісіне жұмыссыз азаматтар тартылмақ. Сондай-ақ Есіл өзені арқылы өтетін көпірдің құрылысы да биылдан қалмай жөнделеді. Еркін Сез, Махамбет Бейбішілік, Қазақстан ұлттық телеарнасы.